5-ші қыркүйек ақшта еңбек күні. Осыған байланысты бүгін оларда мемлекеттік демалыс. Еңбек күнінің тарихына келсек, еңбексерлері кәсіподақ қозғалысы Нью-Йоркте еңбекшілердің ынтымақтастық күнін атап өту туралы 1882 жылы ұсыныс жасаған. Кейін оған Хилю штат толығымен қосылып, қыркүйектің 1-ші дүйсенбісі демалыс күні болып жарияланды. Тұрғындар мерекені шымадан бастап тойлауда. Америка тұрғындары жазғы демалыстарының ұзақ болғанын қалай. Кейбір кеңселер, дүкендер мен мекемелер еңбек күні қарсаңында 4 күнге жұмыстарын тоқтатады. Мереке өткен соң мектептер мен оқу орындарында сабақ басталады. Күнделікті тұрмыс-тіршілік басталған кезде қала көшелерінде кептеліс болып, көліктер бірнеше сағат жолда тұрып қалып жатады. Бұл демалыс күндерінен кейін болатын жағдай, ал бүгін Американың барлық қалаларында салтанатты шерулер мен жәрмеңкелер өтуде. Нью-Йорктың халық көп шоғырланған Бруклин ауданында 3 миллионға жуық адам қатысатын дәстүрлі Кариб карнавалы өтеді. Ал Манхэттендағы әйгілі Empire State Building ғимараты бірнеше күннен бері Америка жалауы түстес жарықпен безендірілген.